Менің үлкен ағам Итачиді Каноха өз мүддесі үшін қолданды. Ол Каноханы құтқару үшін өмірін берді және шиноби болғанын мақтан тұтты. Егер де адам өз туғандарын ауыл мүддесі үшін өлтіруге дейін барса, сонда бұл ауылдың мұрасы неде? Тіпті алдыда өз өмірі тұрса да, бұл затты дұрыс деп санайтын шинобидің мақсаты не? Шындыққа жету үшін маған дәл қазір сенің жауабың керек. Содан соң мен өз шешімімді қабылдаймын. Каноханы жойып тастайын ба? Болмаса, мен оны... Каноханы жоям дейсің бе? Сен Учиханың сорлы күшігі. Мен сені... Екінші сама. Табирама, тоқтар. Саусағыңды түсір.